Жәмиетіміздің алдында тұрған мәселелердің шешімі ілім пәннің рауажлануы менен тікелей байланыслы. Әсіресе физика, математика әлімінің рауажлануы жәмиетіміздің рауажлануына үлкен тәсір етеді. Бердағатында Қарақалпақ мемлекеттік университетінде 60 жылдан асылам уақыттан берлі есаплау математикасы, қазіргі уақытта әмелей математика кафедрасында өзінің ілімей педагогикалық қызметі менен республикамызды экономикалық жақтан рауажландыруда бейнеті салмақлы инсан Аманбай Отаров биыл 80 жас. Соған байланысты Бердағатындағы Қарақалпақ мемлекеттік университетінде профессордың халқымыз үшін істеген қызметлері, һәм юбилейі кең жәмиетшілік уәкілдері, шәкіртлері университет жәмәті менен біргелікте ілімей кеше өткерілді. 1939 жылы Қанлыкөл районының кіндік өзек дихан фермер қожалығында дүниеге келген Аманбай Отаров жасылайынан оқуға құштар болған. Ол 1958 жылы Қарақалпақ мемлекеттік педагогикалық институтының физика математика факультетінің математика һәм сызу қанегелігіне оқуға кіріп, 1963 жылы табысылы тамамлап, өз минет жолын туылып өскен районындағы 8 жылық мектепте мұғалім болып істеуден басылайды. 1964 жылы Қарақалпақ мемлекеттік институтында ұлыма математика кафедрасында оқытушы болып өз минет жолын давам еттіреді. Аманбай Отаров сол бірінші жылдардан бастап айрықша бағаларға оқи бастады. Жәмиетлік жұмыстарға актив қатысты. Факультеттің комсомол шөлкөмінің секретары болды. Ондан кейін жақсы оқығандықтан әрқилы ілімей конференцияларға қатынасты. Міне, ол жалғыз оқуда емес, жәмиетлік жұмысларға да жүді жедел қатынасты. Ондан кейін ол аспирантураларға кетті. Аспирантурада да жүді жақсы жұмыс істеді. Һәм ол жалғыз өзі мен емес, сол уақытлардағы жас стажер зерттеушілер, жас аспирантларға қайырхомлық етіп, оларға ілімі басшылар тауып беруде де көп қызметлер атқарды. Міне оның бір жағында университетте, пединститутта, университетте бірге істедік. Істеген жылдарында да ол жүді пұқта, шебер, басшы болып істеді. Аманбай Отарович әрбір лауазымда болған уақытларында есабат беру мәселесіне жүді кеуіл аударып, оның есабатлары бір кітап боп шығатұғын еді. Аманбай да елі де қалқымызға беретұғын нәрселер көп сол жұмысында табыслар тілеймін. Профессор университеттің ілімей істері бойынша проректоры лауазымда жұмыс істеген дәуірінде ілімей зерттеу жұмысларының тез батпенен рауажлануына, олардың көлемінің кеңеюіне һәм ілімей педагогикалық кадрларды көплеп даярлау жұмысларына салмақлы үлес қосты. Оның басламасы менен 1992 жылы Қарақалпақ филологиясы бойынша кандидатлық диссертация, 1993 жылы докторлық диссертация жақлайтұғын қанегелестірілген ілімей кеңестер ашылды. Әлбетте бұл іс Қарақалпақстан ілімінің тарихында ең ірі уақиялардың бірі болды. Міне ұсындай кең ымкәниятлардан пайдаланып, Аманбай ағаның ізіне ерген шәкіртлері бүгінгі күнде ұстазы менен мақтанады. Ұстазымыз Аманбай ағаны 1974 жылдан берілі білемен, біздерді алгебра пәнінен оқытты, тәлім берді. Аманбай аға лекция оқыған уақытлары тындырып оқитын еді. Біздер оны жақсылап әр қилы сиялар менен айтқан кірлерінің бәрін жазып алатын едік. Міне соның арқасында мен сол Аманбай ағаның жолымен баруға ерістім. Міне бүгінгі күнге келіп Аманбай ағаның берген білімлерінің арқасында мінекей физика математика ілімдерінің докторы дәрежесіне ерістім. Ілім бұл ине менен құдық қазғандай деген халқымызда гәп бар. Хақиқатында да ілім менен шұғылданып келген Аманбай ағаның халықаралық ахметке ие болған сызықлы алгебралық термелерінің системаларын интеграциялық методлар менен шешу, экстремалдық мәселелер хақында есаплау ұсулары, есаплау қателіктерінің теориясы һәм әмелиятына кірісу һәм бұдан басқа да көплеген минетлері бар. Бай тәжірибеге һәм фундаментал білімге ие болған Забердес ұстаздың өмір жолы, тәжірибесі, оның іс ұсылындағы қадалдық һәм пәклік, қаталдығы менен жаңалыққа ұмтылушаң һәм талапшаңлық фазилетлері жастарға үлгі болып келатыр.